Павлодар облысында су жайылуы мүмкін деген 14 елді мекен ерекше бақылауға алынған, бірақ аймақта биыл қар аз болғандықтан қауіп сейілді. Әсіресе Қарағандыдағы Ақжар тас бөгетінен тасайтын топан судың алдын алу шаралары нәтижелі болды. Сәтбаев және Мұса Шорманов ауылын айналдыра 2 шақырым бөгет салынып, Ащы су өзенінің арнасы кеңейтілді. Биыл көктем туысымен су ағарлары мен арықтар тазартылды. Төтенше жағдай туындай қалса, техника дайын. Аудан бойынша 26 техника дайындалған, сондай-ақ 150 тонна инерттік материалдар, мені өздеріңіз көріп тұрғандай, қиыршық тастар деген сияқты 150 тонна инерттік материал, және 9000 қап дайындалды. Ол қаптардың негізгі керек жерлерге таратылды.